Сәлем қыздар, менің каналыма подписаться етіп, лайк басып, қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Бүгін сіздермен өте оңай дайын болатын балмұздақ жасаймыз. Ол үшін бізге кез келген жеміс түрі керек болады. Менің жағдайымда бұл құлпынай мен киви. Кивиді алдымен таза ыдысымызға салып, жақсылап тұрып блендерден езіп аламыз. Блендер болмаған жағдайда үйде миксермен болмаса вилкамен езуге де болады. Киви езілгеннен кейін үстіне құлпынайымыз салып, оны да жақсылап тұрып езіп аламыз. Бәрі біркелкі масса болғанша жақсылап еземіз қыздар. Қыздар, бізде осындай біркелкі масса пайда болды. Оны үстіне дәміне қарай шекер саламыз. Шекерді салмай қойсаңыздар да болады. Енді менің жағдайымда кивимен кішкене құлпынайым қышқылдау болды. Сол үшін мен қант салдым. Және бізге осындай арнайы балмұздақ құятын ыдыс қажет болады. Бұндай ыдыстарыңыз болмаса да кез келген одноразовый стакандар пайдалануға да болады. Өстіп әркек құйып алып, тоңазытқышқа балмұздақтың формасы ұстағанша сақтап қатырып аламыз. Қыздар, сіздер де жасап көріңіздер, өте оңай әрі табиғи осындай күшті балмұздақ шықты. Менің каналыма подписаться етіңіздер.